Номері 60 жалпы білім беретін орта мектеп оқу үрдісін қашықтықтан ұйымдастыруда. 1-4 класстар үшін кезекші сыныптар ашылып, онда 101 топ 1300 білім алушы 2 ауысымда 3 күн қашықтықтан 3 күн штаттық режимде оқуда. Кезекші сыныптарға қабылданған оқушыларды ұстаздарымыз әр күн сайын санитарлық эпидемиологиялық норманы сақтай отырып, құшақ жая қарсы алады. Әр кластың сабаққа кіру аралығы 15 минут. Әр оқу кабинетінде залалсыздандырылған арнайы төсеніштер мен бактерицидтік шамдар бар. Мұндай форматтағы оқу кезінде нені ескеруіміз қажет? Қашықтықтан оқу аз мөлшердегі онлайн сабақ пен көп мөлшердегі оқушының жеке оқуы. Соны естен шығармаңыз. Сіздің осы уақытта балаңызға көрсететін қолдауыңыз аса маңызды. Қашықтықтан оқытылатын білім алушылардың дербес компьютермен, ноутбукпен, смартфонмен оқу сағаттарының үздіксіз ұзақтығы. Бастауыш сынып және жоғары сынып оқушыларының қашықтықтан оқыту барысында білімді тиісті деңгейде меңгеруге арналған видео сабақтар дайындау ісі белсенді жүргізілді. Бұл орайда қазіргі таңда 500-ге жуық сабақ бар. Мұғалімдер қауымы жаңа жағдайға бейімделіп, өз міндеттерін лайықты атқаруды жалғастыруда. Оқу үдерісінің ұйымдастырылуына әрдайым әдістемелік көмек көрсетіліп, әкімшілік тарапынан тексеріліп, бақыланып отырады. Еліміздің болашағы саналы және дені сау ұрпақтың қолында. Елімізде болып жатқан жағдайларға түсіністікпен қарап, ертеңгі болашағымыз үшін үйден шықпай білім алуда бізбен бірге болыңыз. Менің балам осы мектептің 3-ші сыныбында кезекші топта оқиды. Баламызды мектепке өзіміз шығарып саламыз және өзіміз мектептен күтіп аламыз. Әр топта сабақ кестесі әртүрлі, сабақтың басталу уақыты әртүрлі. Біздің сабағымыз 8:40-та басталады. 8:20-да мектептің алдына баламызды алып келеміз және осы 15-20 минут аралығында баланың дене қызуы өлшеніп, қолдарына антисептик себіліп, маскалары тағылып, 1,5 метр қашықтық сақталып, балалар мектепке кіргізіледі. Мектептің санитарлық талабы өте қатаң сақталған.